Стамбулда 440 пар бейгөкшен аяқ кейім үйдің қабырғасына әлінді. Бұл тұрмыстық зорлық-зомбылықтың отбасында бар екенін еске салу үшін жасалған өнер туындысы. 2018 жылы Түркияда 440 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылықтан қайтыс болған. Суретші Вахит Туна бұл туындысы арқылы көпшілікке ой салғысы келетінін жеткізеді. 440 пар аяқ кейім ғимараттың 260 шаршы метр аумағына орнатылған. Жапония жаңалық ашудан жалықпайтын ел десе болады. Кезгелген дүниені автоматтандыра алады. Енді Ошлет деп аталатын унитаз ойлап тапты. Ол адам жақындағаннан ақ өзі ашылады. Онда 15 шақты функцияларды орындайтын түймелер көп. Жалпы бұған ұқсас жоғары технологиямен жабдықталған бидені қазірдің өзінде үйлерден, қоғамдық орындардан, қонақ үйлерден де көруге болады. Ал дәл мұндай унитаз қымбатырақ. Оның құны 232 доллардан бастап 9300 долларға дейін барады. Жалпы Жапонияда гигиена өте маңызды. Олар тіпті ваннаға түсу үшін алдымен душ қабылдайды. Аяқ киіммен үйге ешқашан кірмейді, кіреберісте қалдырады. Мұндай технологиялық жаңалық әсіресе артық қимылдай алмайтын қарт адамдар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үшін де қолайлы болмақ. Антарктидада үш поляк ғалымдары мұз құрсауында қалды. Мұзды суға үрілген қайықпен шыққан ғалымдар зерттеу базаларына бірнеше шақырым қалғанда қайықтарының моторы істен шыққанын білет. Оларды жолдары болғыш жандардың қатарына жатқызуға болады. Құтқару дабылын басқан ғалымдарды Чилидің әскери әуе күштерінің тікұшақтары естиді. Олар бірден құтқарушылар жіберіп, мұзды теңізден ғалымдарды құтқару операциясын бастап кетеді. Бір сағаттың ішінде зерттеушілер Дінаман өздерінің ғылыми базаларына жеткізіледі. Антарктиданың жағалауындағы Кинг Джордж аралында орналасқан Генрик Арстовский атындағы зерттеу орталығында континентті зерттеу жұмыстары жыл бойы жүргізіледі. Ұлыбританияда жерден орындық өсіп жатыр. Бұл ертегі емес, рас оқиға. Мидлендхам қаласының тұрғындары Гевин мен Алиса Мунроның жерде жиһаз фермасы бар. Ерлі-зайыпты өнертапқыштар дайын жиһазды өсіруді ойлап тапқан. Бұл идея Гевинге бала кезде орындық сияқты майысып өскен ағашты көргенде келген екен. Оның өзі де омыртқасы қисайып туып, бірнеше жыл арқасын түзеу үшін металл каркас байлап жүруге мәжбүр болған. Ол жиһаз өсіру тәжірибесін алғаш 2006 жылы, сосын 2012 жылы қолға алып, бәрі сәтсіз аяқталған еді. Олар ағашты отырғызудан бастап, өсу бағытын, уақытында егілуін, кесуін, тағы басқа дүниелерін қадағалау арқылы 6-9 жылдың ішінде жерден жиһаз алып отыр. Кейінгі жылдары болған орман өрттері планетадағы қаншама ағаштарды жойып кетті. Ал мұндай жолмен дайын өнім алу, ағаштардың өсуіне кедергі келтірмей, ауаны тазалайтын табиғи фильтрдің ұзақ өмір сүруіне мүмкіндік берері сөзсіз. Израильде қолда өсірілген таспақаның баласы бірінші рет теңізге жіберілді. Бұл теңіз таспақаларын қорғау мен құтқару бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Жабайы табиғатты қорғауға арналған әлемдік фондтың мәліметтеріне сүйенсек, жасыл таспақалар жоғалудың алдында тұр екен. Израильдегі арнайы орталық олардың 20-сы Жерорта теңізінің жағалауында мекен ететінін айтады. Сондықтан бұл жағалаулар арнайы бақылауға алынып, олар жүретін жерге тіпті қорық дәрежесі беріліп, арнайы күтімге алынған. Таспақалардың көбеюі маусымында әр қайсын жеке қадағалап, жаңа туғандарын теңізге жіберуіне дейін бақылап отыр. Жылдың аяғына дейін таспақалар 200-ге көбейеді деп отыр мамандар.